Қайырлы таң, қазанын асқа қалтасын ақшаға толтыратын қазақ елі. Шакерім, не болды саған? Әрі-қарай жалғастырсын. Өзің жалғастыра берші, көріп тұрсын, қой, құлағым ауырып отыр, шын айтам. Не болды құлағыңа, көрсеш? Қанып жатыр ма? Не болған анаған құлағыңа? Түстеп алды. Кім түстеп алды? Ит түстеп алды. Кім түстеп үшет, адам түстеп алды. Кезінде Қажы Мұқан атамызды бір ғой жапон палуаны құлағын қатты қылып түстеп алған екені, сенің құлағаңда жапон палуан түстеп алған басында? Қарашы, шынның қанағыр, қайдағы палуан, Нұрбегіл, бала, бала түстеп алды, бала. Туу, енді ұштап, түсіндіріп айтшы, енді қайдағы бала? Қарашадай бұлай болды, үйде тұпыны шиықтап жатқан ғой. Сөйтсет, бір қызық түс көрдің де сол күні. Бір топ қыз мені ортаға алып, тергеп жатырды. Сендерді жігіттерді сүйуге болмайды, сендер өтірікшісіңдер деп. Тура сен сияқты айтады да түсімде. Қош. Бір қыз қасыма келетті, енді мен сұрайым қой, енді сүймесеңдерін не істейсіңдер бізді деп. Қасыма бетіп жақындап келіп құлағыма, сендердің жай ғана құлақтарыңды тістеу керек деп, қырс етіп тістеу алып, оянып кетсем ана үш жастағы жүгірмек қасымдағы жатқан. Құлағымды кебіріп жатыр кәдімге. Ой, қатырасың сенде бар ғой, шығармайтын жоқ. Құрметті достар, бізде кезекті аңдатпа. Бекер соны алып жаттың қасымын қырышын. Бүгін бағдарламадан көретіндеріңіз. Еске кесу спортынан хабарыңыз бар ма? Айғаным айтып береді. Топ 7 қонақтары Z-тобы ең үздік үштікті анықтайды. Әдеттегідей таңғы тәбет, ас мәзіріңізге тағы бір тағам түрін тіркеңіз. Күнбастардың құтты қонағы Шахризат Сейдахмет. Туын, Нұрби, сен ақ селфи-селфи деп селкілеп отырасың. Болды ғой енді? Мен селфи жасап жатқан жоқпын, шақ. Мен айнаға қарап жатырмын. Хе-хе, қыздар ай. Айна болмаса отыр алмайсыңдар ау шыркен, а? Өмір сұра алмайсыңдар. Сенде қыздар сіз өмір сұра алмайтын шақ керім сияқты ма? Болды, болды, болды. Қазір ұзаққа созылады болды. Одан да әңгімені басқаға аударайықшы. Нұрбегіл, сен осы еске кесу спорты жайлы не білесің? Негізі мен бәрін білем. Ескек деген ескек. Есу деген есу. Мысалы, жібесу деген сияқты ол? Спорт деген спорт. Спорт деген спорт, әрине. Әрине. Сен білеті болсаң, қайық туралы іштеге айтпадың ғой. Ол қайық қой. Қайық. Қайық, иә? Иә. Мен негізі қайық туралы да білем. Біз қайықта, біздер қайықта жүрді, қыдырдық, байынан серуендедік. Сосын қайықта төрт қыз болып сол жерде ұйықтадық. Сол жерде қондық. Жерайт Нұрбегіл, түсінікті, одан да біз қазір Айғанынан сұрап көреге, Айғаным сенен көбірек білетін сияқты. Неге? Мен білемін барлығын, қойшы Шахкерім. Ол... Біздер болдық қой, сол жерде төрт қыз барлығымыз құдырдық қой қасқа. Ол кеме, кеме қалай қыдырасың сен онды. Жерайт қойшы, Айғанымнан сұрап жаңады. Сақтағы жаңа таныс жүзсек талғаш қайықты. Дәл осылай өзімде алғаш қайықты бірінші рет отырмын. Ендеше Есіл өзенінің бойында еске кесу спортының қыр-сырымен танысайық. Еске кесу жүзумен шаңғы спорты сияқты циклдық спорт түріне жатады. Әдемі ағаш ұзақ өседі демекші, ерте жастан бастаған дұрыс. Алайда балаңыздың жасынан бұрын бойы маңызды. Есу кезінде дененің барлық бұлшық еті қозғалады. Яғни бұл спорт тыныс алу мен жүрек қан тамырлары жүйесін дамытады. Академиялық еске кесу спорты адамның 99% бұлшық етін шынықтырады. Жаттығу таза ауада жүргізілетіндіктен денсаулыққа пайдасы көп. Бұл көне спорт түрі Еуропада жақсы дамыған. Бұл спортта әртүрлі қайық түрі қолданылады. Мысалы, мынау екі кісілік қайық болса, одан өзге бір кісілік және төрт кісілік те бар.
Спортшы екі ескекпен ессе, ол жұптасып есу болып саналады. Сонда яқ бір ескекпен есуге де болады. Әр қайықта ескекшінің отыратын орны бар, және арнайы аяқ киімі болады. Және мұна бұрандағы ескек кіргізіледі. Міне сосын бұлай бекітіледі. Ескекшінің орны үнемі осылай қозғалып тұрады. Және оның басты міндеті суда қайықпен жылдам жүзу. Мына орында отырып, әрдайым тепе-теңдікті сақтау керек. Сондықтан ескекші жылдамдықты арттырамын деп, осындай қиындыққа тап болып жатады. Алайда 5-6 сабақтан кейін ескек есудің ережелерін ескеріп, еркін меңгеруге болады. Ендеше жаттығуға дайын болсаңыз, бастайық. Ескек есу спортына ең алғаш келгендер осы жаттығудан бастайды. Байқасаңыз, құрылысы дәл қайықтағыдай. Қанеке, отырыңыз, бастайық. Қайырлы таң, менің есімім Артемова Екатерина. Мен ескек есу спорты бойынша қалқаралық спорт шеберімін. Мен әр таңымда қайықта серуендеуден бастаймын десем де болады. Өйткені мен өз таңдаған спортымды қатты жақсы көремін. Тек сымбатым маған емес, менің мінезіме де оң әсерін тигізді. Келіңіздер ескек есуге. Ескек есу спортында ең алғаш келгендер үшін екі кісілік қайық тұрыс. Өйткені қазір жандай тәжірибелі спортшы болады, яғни қайықтың аударылып кетпеуіне кепілдік береді. Сондай-ақ өзімнің балансымды сақтауға мүмкіндік бар. Ендеше мен дайынмын. Әр қайықшы өзінің қайығын суға өзі апару керек. Бұл қайықтың ұзындығы 8 метр болса, салмағы 30 килограммға жуық. Қайыққа аударылып кетпеу үшін алдымен адам оған дұрыс отыруы керек. Қайықта алғаш отырғандағы басты ереже ол тепе-теңдікті сақтау керексіз. Және сол қолыңыз астында, оң қолыңыз үстінде болып, ескектесетін кезде, өзіңізді тартқан кезде бір келке бұрып, ескекті өзіңізді тартқан кезде бұрасыз. Қане көрек. Бір, түзі ұстап, екі, бұрдық, үш, итердік. Бір, түзі ұстадық, екі, бұрдық, үш, итердік. Алақай, ескек, есіп, қайыққа мініп, ерекше әсерге бөлемін десемде болады. Адреналин. Және қайыққа мініп, қайсарлығыңыз артады, қорқынышыңызды жеңесіз. Сондықтан да ескек есу спортына келіңіздер, өйткені мұнда өмір ғажап. Не болды саған шай? Нұрбегүл, қыздар қалай күледі? Түсіндіріп берші маған, қызық болып отыр. Қатырасын сенде. Енді қыздар әркім әрқалай күледі ғой енді. Бір қыз бұлай күледі. Екінші қыз бұлай күледі. Екінші қыз бұлай күледі. Деп күледі. Үшінші қыз... Қандар сияқты күледі. Үшінші қыз... Дұмыс шығармайды ғой. Деп күледі. Деп отыра береді, я еді. Без өчіні күледі. Мен сұрап отырғаным, өткенде ана мисс чувства юмора жобасын көрдім де, мен саған соны есіме түсіріп күліп отырмын. Міне, студияға келдім, әлі күліп отырмын. Жігіттер ше, жігіттер қалай күледі? Соны көрермендерді қалай күледі екен деп елестетіп отырмын да, жігіттер ма? Жігіттер. Деп, мен осылай күлем ма, не? Күшті күлеміз, әне кіз? Это, блин, наверное, не чувство юмора, а мистера, мистера и сестра. Мистера. Ну, вот... Мистеры, чувство юмора. Ну, я помню, это когда мой дядя приезжает в городскую больницу и говорит, мистера! Мистера в нашей Әр қарай көретіндеріңіз. Әдеттегідей таңғы тәбет. Ас мәзіріңізге тағы бір тағам түрін тіркеңіз. Күнбастардың құтты қонағы Шахризат Сейдахмет.
Ага. Сәлем, Нұрбегүл, қалай? Сәлем, қалайсың? Сен не құршайдың өзің ішіп отырсың ба не? Көрмей тұрсың ба не? Столдың үсті жайнап тұр ғой. Қазғарта, жалжая дегенде. Әйтеуір ұрса кетесің бар ғой. Жоқ, енді көріп тұрсың ғой енді. Сен ұрысып жатқан кезде мен саған дәмді торт алып келдім. Білемін ғой, шай ішкенді жақсы көретінімді. Қандай саған. Сен керемет әріптесің. Берші мен. Тұра тұр. Бос жатқан аш жоқ, тұра тұр. Адайын аш жоқ. Еңбек ету керек. Мен қазір саған үш санына байланысты үш сұрақ қоямын, соған жауап берсең жейсің. Жарайды, енді сонда былай жей салу мүмкін емес па? Қызық болсын дегенім ғой. Жарайды, қой. Қиын емес, қара. Қазақтың үш жүзін ата. Ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Молодец. Біледі екен. Тұра тұр, екінші сұрақ. Қазақтың үш биін ата. Ен, Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. Әкел, енді жей беруіме болатын шығар, Шақкерім. Тұра тұр, қателестің. Дұрыс емес, қара. Қазақтың үш биі. Қара жорға, қызыл өрік, және де жаңадан свежий шыққан би. Чип-чип-чип, чип-чип-чип. Аха. Өттірікші, одан да тортты бермеймін деп айтпайсың ба? Өзінше сұрақтар қоямын деп. Жарай, жарай, жей қош мен. Қош? Болды мен, сені жей. Қолды просто мағынасын әпесеш болды ғой. Сәлем! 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 Біз Z-тобы. Күнбастардағы топ 7 айдарының қонақтары. Біз өзіміз тіреу болғандықтан бүгін сіздерге әлемдегі ең танымал үштіктерді атап өтетін боламыз. Тек қана эстрада емес, жалпы үштік туралы. Үштік деген кезде ойымызға не түседі? Олай болса, кеттік! Жетінші орындағы танымал трио ол әрине үш мушкетерлер. Атос, Портос және Арамис балалық шағымыздағы мынандай кейіпкерлер. Бастарында шляпалары бар, үкілі. Қолдарында қылыштары бар. Дартаньян ше, Дартаньян. Дартаньян ол бөлек емес пе? Бірақ бөлек шынды. И дальше айттым. Алтыншы орында бізде Вицин, Никулин және Маргунов. Кезіндегі естеріңде ме? Әйгілі комедиялық кино. Әрине, әрине. Содан танимыз, иә? Вицин бізде арық, қорқақ, Маргунов семіз, боксер және де твист жақсы біледі. Твист жақсы біледі, иә? Ал Никулин ол Никулин. Бесінші орында костюм тройка. Костюм, шалбар, жакет. Жилет және жилет. Жилет. Я қазір кезде жилетті костюмнің ішінен кию сәнге болып жатыр. Бірағында өткен жыл ғасырдағылар қазір қайтты сәнге келіп жатыр. Төртінші орында, достар, бізде тройной одеколон екен. Осы тройной одеколонның иісі деген білесіңдер ма? Алыстан адамдар келеді ғой. Иісі. Менің иісім бойынша, сол одеколонда кейбір адамдар ішеді екен. Қош, қалай жеткен оны. Үшінші орында, достар, Музарт триосы. Қазақтың ең танымал триосы. Олар қазір бірағында трио емес, білесің ғой? Олар қазір ансамбль. Бірағында сахнада үш жігіт арқылы біз бұрыннан ол кісілерді танимыз. Мейрамбек ағамыз, Сәкен ағамыз, Кенжебек ағамыз. Қазақ халқының бетке ұстар үлкен ер азаматтар. Біздің өнердегі ағаларымыз. Достар, екінші орында қазақтың ұлы үш жүзі бар. Ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Ол туралы бірағында қазір әңгімелемей қойық, әйтпесе бөлінуді бастаймыз. Дұрыс айтыңыз. Кеттік! Сонымен, достар, біздің топтың бірінші орында әрине біздің үш биіміз. Ол Әйтеке би, Қазбек би және Төле би. Оларды әрине бөліп айту керек, бірағында ол кісілерді білмейтін жан жоқ. Қазақтың үш биі деген кезде осы үш данышпанымыз ең бірінші ойымызға келеді. Сіздермен бірге болған Z-тобы. Топ 7 айдарында кездескенше. Қайырлы таң, ешкісі егіз тапса да той жасайтын тоқ қазақтар. Эфирде Күнбастар. Қайырлы таң. Сәлем. Сәлем, Шақкерім, қалың қалай?
қайырлы таңы тойға барып, өздері той болса да, сарқыт деп қалған пакетке салып алатын ағайын. Тәттікір. Мынау қайдан келген тәттілер? Е, ол тәттілер емес ол. Қалай? Ол немістіктер ғой тұтқынға түскен. Немістер? Иә. Түсінбедім, Нұрбек. Немістер мен тәттілердің байланысы неде? Мысалы айтып берейін. Кеше бір тойға барғам. Аха. Соған тамада. Алдарыңа ас қойдым, екі қолды бос қойдым. Мына тамақтардың барлығын неміс деп ойлаңдар. Жан-жағына жоқша дегендер деген ғой. Содан тамақты ішіп алып, бір апам пакетке толтырып бір тамақты алып кетіп бара жатыр дейді байынан. Сөйтіп тамада жігіт көріп қалып, «Эй, апа, бұныңыз не ұят емес пе? Толтырып тамақ салып алғансыз ғой» десе. Жаңағы апай, «Эй, балам, бұл тұтқынға түскен немістер» деген екен де. Сөйтіп қатыр салған ғой, ана апам да қатырады енді. Шынымен де енді қарап тұрсаң. Тамада жігіттің өзі айтқаны, ау. Нұрбегүл, шынымен қызық екен. Онда қызықтың бәрі тойда десеңші. Иә, дұрыс айтасың. Бірақ жетінші арнада жаңа бағдарлама тойлайық. Шаңырағыңызда той өткізуді жоспарладыңыз ба? Жетінші арнаның жаңа жобасына қатысуға мүмкіндік туды. «Свадьба» на троих фильмінің түсірушілері ұсына. Жүргізушілер Дәурен Айдарқұлов, Айнұр Ильясова. Және сіз де солармен бірге тойлай бағдарламасында жасындай жарқырауыңыз мүмкін. Бүкіл ел сіздің тойыңызға лүпіл басқанын қалайсыз ба? Ендеше хабарласыңыз 8775-830-2078, email toylight.kz, aykulak@gmail.com, қайғала қандай той және өтетін күнін көрсетіңіз. Той тойға ұлассын. Қымбатты көрермен, биылғы күн бастардың дауысы жобасының соңғы айналымында да келіп жеттік. Жолдама алған жалғыз үміткеріміз Шахкерім Карменов. Мен өзім әрі әнші әрі батыр. Қайда екен Нұрбегүлім, бер мен шақыр ой жайлауай. Бір елдің аты шыққан әншісі едім, не үшін жүлделерін бермей жатыр ой жайлау. Керемет Шахкерім, керемет. Енді қазір күн бастар жобасының ең үздік жеңімпазын мен атайын. Күн бастар дауысы дейді. Күн бастар дауысы, өте дұрыс айтасың. Ал ол кім болды екен? Қазір бастаймыз. Ең қызықты сәтке де келіп жеттік. Құрметті достар, тыңдаңыздар. Шахризат Сейдахмет! Бәрекелді жарайсын, құтты болсын! Күн бастар жобасының ең жеңімпазы, гран-приді жеңіп алған Шахризат Сейдахмет! Браво, браво, браво! Мынау сізге сыйлық. Мына жерде барлық сізге дауыс берген адамдардың сол жақта жаңағы банкіні ішінде орналасқан түсі ашуға болмайды оны. Ашқым келіп тұр, кімдердің дауыс берген? Көргім келіп тұр, естігім келіп тұр. Мынаның ішінде ата жерлердің дауысы көп. Айтпаңыз, айтпаңыз. Дауыс өте көп ол жерде. Енді тағы да бір сізге сыйлық сыйлағымыз деп отыр. Ол сіз Күнбастар бағдарламасының қонағы, құтты қонағы боласыз. Олай болса, жүріңіз жайғасыңыз. Рахмет. Әрине. Құтты болсын, құтты болсын жеңісіңіз. Шахкерім, қойшы, енді ренжімеші. Сен енді жеңімпаз атанбасаң да, сен Күнбастардың жанымда мәңгілік менің әріптесім болып қаласың. Жарайтын. Сондықтан енді, я әрине бастасақ болады. Құттықтайым Шахризат тағы да. Рахмет. Дауыс деген атаулының бәрін алып кеттіңіз ғой енді. Күнбастар дауысы деген Шахризат болды. Жарайтын, таң қалай басталды? Таң өте керемет басталды. Өйткені сіздердің Күнбастар дауысы деген атаға абыройларыңыз жеңіп басталды. Басқасын бұлай қойғанда бүгін күннің бас жаңалығы сіздермен дидарласқан болып тұр енді содан басталды. Ой, көп рахмет. Қатты дайындалған сенде көрініп тұр, енді жеңімпазға лайықсыз деп мен өзім есептеймін. Жарайсыз. Шынымен де Шахризат жеңімпаз деген атаққа лайық өткен еді. Ой десе ойы, бой десе бойы, дауыс десе дауысы бар керемет әнші. Шығармашылықта не жаңалық болып жатыр? Шығармашылықта өте көп жаңалықтар. Енді оның ішінде жаңа біздің қазір өміріміз, шығармашылығымызбен бірге үндесіп жатыр ғой, оның ішінде өмірде де көптеген өзгерістер болып жатыр. Қайтадан осы Астанаға қайтадан қоныс аудардым қазір, бір жарым жылдай Алматы шығармашылықпен айналысып, қазір сол. Суық күндерді сағынып кеттіңіз бе? Иә, қысы ерте, көктемі кеш келетін Астанаға қайтып оралдым.
түсірілімдер болып жатады. Гастрольдік сапарлар. Сапарлар болып жатады осы. Мен жоба барысындағы қызықты оқиға есімде қалған, мен сол ағылшын жаңа айтқаным болды. Қалай қиын? Қиын болды ма? Әрине қиын болды. Мен мектеп неміс тілін оқыған ғой. Сіз сонда қанша жылдары бітіргенсіз мектепті неміс тілін оқыған кезде? 2004-те бітірдім ғой. Енді бірақ ол кезде ағылшын тілі деген... Ауылда туған ғой мен. Бұрынғы Торғай облысы, қазіргі Қостанай облысына қарасты Амангелді ауданына жататын Үрпік деген шағын сити ғой. Сонда Үрпікте неміс тілін оқытасың, ағылшын тілі болмады ма? Біз бітіргеннен кейін барып ағылшын тілі. Ағылшын тілін сонда оқыған кезде жаңағыдай сөздер түсінбеу деген сияқты. Білесіз ғой қазақша әріппен жазып аласыз. Жазып алғансыз, жібердіңіз ғой енді. Менің ана Аллилуйя деген әнді айтайын. Ол Аллилуйя деген әнді халәулайлым болып жүр. Сол жаңағы Медеу Арынбаев ағамыз айтады ғой, бауырым, мынау сені ән шырқаған кезде біздің қазақтың бір тұлпары көрші ауылдың бақшасын таптап кеткендей болып кетті. Сен сол айналайын халәулайдан бұрын сол халәулайлыммен жүре берсейші сен деп. Енді ол жерде бір эксперимент жасау барысында енді алдыңызда жоспарда ағылшын тілінде ән айту бар ма? Әлде енді болды мүлдем тілді меңгеріп дейсіз. Ең қызығы сол бір тойға ма бір тапсырыс келіп қалып, сонда жаңағы тойдың иесі нақ сол әнді сұрап отыр ғой менен. Сол әнді сіз айту керексіз деп қоймайды маған. Ойбай қойыңыз енді, оны айта алмаймын мен. Керемет сұхбат болды, көп рахмет. Енді өкінішке қарай эфирлік уақытымыз шектеулі. Бірақ енді осы әртістерді білеміз ғой, әншілерді. Таңғы ұйқысын, таңғы ұйқыны қиып осы біздің студияға арнайы келіп отырғанына мыңда бір алғыс. Оңай емес дейсің ғой. Әрине, әрине. Кешке той бар деп. Бастар үшін оңай деп. Иә. Сондықтан енді қазір біздің көрермендерге таңғы тілек болса сен. Қадірменді әрбір таңды көңілді атыратын 7-ші арнаның Күнбастар бағдарламасының тұрақты көрермендері, бүгінгі таң сіздермен бірге дидарласып қарсы алғаным өте қуаныштымын. Армандарыңыз орындалсын, бастарыңыздан бақ таймасын, тек жақсылықта осындай керемет шуақты күндерде Күнбастардың студиясында керемет-керемет әншілердің жаңалығымен бөлісіп жүре беріңіздер. Көп рахмет. Иә, уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет айтқым келіп отыр. Сізге тек шығармашылық табыстар тілеймін, Шахризат. Енді сізден қонақ кәде сұрағымыз келіп отыр. Олай болса, Шахризат, кезекті әнге берейік. Алмайтын бағдарлама жоқ. Біздің де бағдарлама осымен тәмәм. Құрметті достар, 7:30-да 8:30-да 7-ші арнамен бірге болыңыздар. Келесі бағдарламадан көретіндеріңіз. Құстар қалай ән салар екен? Таңғы тәбетіңіз ашылсын. Өте тез дайындалатын тағам. Сізге тосын сый жасаса қалай қарайсыз? Көз тимесін. Жасырын камера қызықтарын тамашалаңыз.